Әлемдегі ең сасық бес қаланың ішіне Италияның Венециясы енген. Өйткені оның сулары кәріз қалдықтармен араласып кеткен. Сол сияқты Ақтөбені де Қазақстанның ауасы лас қалаларының бірі санауға әбден болады. Бұған экология департаментінің басшысы Жақсығали Иманқұловтың есебі дәлел. Қоршаған ортаға шығарылатын жалпы шығындар көлемін біраз үлесін автокөліктер құрайды. Облыстың автокөліктерінен шығатын пайдаланған газдардың кері әсерін төмендету мақсатында облыс бойынша автокөліктерді сұйытылған газға көшіру жұмыстары жүргізілуде. 2010 жылдың 1 қаңтарына газ отынмен жұмыс істейтін автокөліктердің саны облыс бойынша жалпы саны 32% құрайды. Сұйытылған газбен жүретін автокөліктер санын арттыруына байланысты автокөліктердің шығарындылығын көлемі 2017 жылы шамамен 10,2 тоннаға дейін азаяды. Өңірде тіркелген барлық автокөліктер саны 194 мың болса, соның 32% ғана газбен жүрет. Онда да мемлекеттік мекемелердің қызметтік көліктері есебінен былтыр пайыздық үлес 12%-ге өсті. Облыста мемлекеттің меншігіндегі қызметтік көліктер 100% газбен жүрет. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаев өзге жүргізушілердің бензиннен газға ауысуын талап ететін тетіктер табуға жет екенін ескертті. Билік жағынан да оларға талап болу керек қой. Мысалы, мына экология департаменті жағынан, ДВД жағынан, экологиялық прокуратура бар. Сол прокуратура жағынан біздің ауамызды ластайтын автокөлік болатын болса, сіздерді мәлімет жазып отыр, ауаны ластайтын 36% осы автокөлікке тиісті деп. Солай емес пе? Сондықтан енді біз енді оларды енді максимально неге газға ауыстыруымыз керек қой. Оның үстіне бізде газ бар, заправка станциялары бар. Мен әрдайым сұраймын. Біздегі заправка станциялары мүмкіндігі тұрған жетеді ме, жетпей ме деп. Мысалы, мына сіздер жазасыздар, даже мынау нені, сіздер қараңыздар, мына көшеде қандай біз автобустар жүреді. Анау ненің, мына ту автобусы, парктің автобустарын көрсең. Қоғамдық көліктердің де арасында әлі күнге дейін дизельдік отынмен жүретіндері бар. Мәселен, ПАЗ автобустарына дизельдік отын құйылады, дейді әкім. Демек, автопарк, троллейбус паркі басшылығынан да автобустарды жаңартуды талап ету қажет. Спирт өндірісі қалдықтарының сұйық фракциясын пайдаға асыру мәселесіне байланысты қала әкімдігімен Максимум және БН Ақтөбе кәсіпорындарына қатты тұрмыстық қалдықтар қалалық полигон аймағында буландыру алаңы фугат құрылысы үшін жер телімдері бөлінді. Бұл жөнінде Бірлік Машакеш, біздің мына тексерісті осы айда, наурыз айында осы екі мекеме тексеріліп қаралады. Бұл кәсіпорындар қалдықтарын орталық кәріз жүйесіне төгіп отыр. Ал негізінде әр зауыт өндіріс орнының өз кәріз құдығы болуы қажет. Облыста бүгінде 360 иесіз қоқыс алаңында 150 мың тонна қалдық жиналып қалған. Ал полигондардағы тұрмыстық қалдықтардың 1,45% ғана өңделеді. Негізгі проблема қоқыстарды іріктеу цехтарының болмауында. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.